Assalamu alaikum, Arda Qazaq, armansızlar, kech jarıq eferde mağızdı mesele. Bağdarlamamızdın bugünkü tahribi arman tilekter orındalatın uaqtlar dep ataladı. Studiyamızdın, tikele eferimizdın bugünkü qonağı Almaty qalası Dün Muhammed Qonayev atındağı meşitin bas imamı Mirjan Rahmatullahoğlu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mäke studiyamıza hoş geldiniz. Armansız adam bolmaydı. Osu әлге құлап баратқан самолетте Құдайға сенбейтін адам жоқ дегендей, өзі кез келген адам басына қиыншылыққа түссе де, немесе бір қабыл болмай жүрген тілегі болса да, осы Аллаға қол жайып, дұға сұрайды. Енді осы жерде дұға деген не, және оны дұғамыз қабыл болу үшін не істеуіміз керек? Деген ол қандай шарттары бар, әдептері бар деген сияқты мәселеден бастайықшы. Бірінші. Жақсы, алхамдулиллахи роббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммаду ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Енді бұл тақырыпқа кіріспестен бұрын өзімізді дұға тілектерімізді осылай айтып, бисмилла деп бастайық иншалла. Енді тақырып өте маңызды, өзекті. Арман тілек. Өзіңізді айтып отырсыз, армансыз адам болмайды деп. Арман Ол Алла Тағала әркімді жаратқан кезде бір арманмен, бір мақсатпен жаратады. Әркімнің өзінің бір армандаған арманы болады. Оның пайдасы арман алға жетелейді дейді. Не арманы бар адам, оны ары қарай жетелейді оны. Оның да пайдалары бар. Бірақ арман болғанда да орындалатын, істелетін бір арман болу керек әрине. Әйтпесе бос жаңа орындалмайтын басқа бір нәрсенің артынан қуалағанда болмайды. Яғни орындалуы мүмкін болған нәрселерді армандаған ол жақсы. Енді сол арманға жетудің жолы ол енді Алладан сұрау әрине. Біз оны дұға дейміз. Дұға дегеніміз бұл Алла Тағаладан жалбарынып бүкіл болмысымызбен рухани және материалдық нәрселеріміздің барлығын Алла Тағаладан сұрау. Алла Тағалаға мойынсыну деген сөз. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам айтады, дұға бұл құлшылықтың негізі дейді. Яғни әшім бүйтіп сұраудың өзі құлшылық болып есептеледі. Сауапты құлшылық болып есептеледі. Дұға жасағанның өзі құлшылық. Неге? Өйткені дұға жасаған кезде адам баласы өзінің төмендігін мойындайды деген сөз. Алланың алдында. Алланың алдында. Бәрекелді. Өзінің құл екендігін дәлелдейді. Өзінің белгілі бір деңгейде бір шегінің бар екендігін білдіреді. Ол шектен ары қарай тек қана Алла Тағаланың қалауы болмаса аса алмайтындығында сол жерде білдіреді. Сондықтан мені осы білдіру өзінің сол Алланың алдындағы әлсіз құл екендігін мойындау бұл құлшылықтың ең жоғарғы түрі десек те болады. Бәрекелді. Мойындау бұл еркісінің ісі негізінде. Ал енді Аллаға құл екенін мойындау, Алланың алдында өзінің әлсіз екендігін мойындау бұл үлкен бір құлшылық. Сол үшін пайғамбарымыз дұға бұл құлшылықтың негізі деп айтқан. Бәрекелді. Сол үшін дұға дегеніміз мінекей осы нәрсе. Алла Тағаладан сұрау, Алла Тағалаға жалбарыну деген сөз. Қабыл болу үшін не істеу керек? Енді дұғаның қабыл болуының шарттары көп әрине, бірақ десек те негізгілерін айтып өтейік. Дұғаның ең бірінші қабыл болуы бұл дұғаның өзінің ішінде ең бірінші Аллаға мақтау айтумен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға салауат айтумен басталуы дұғаның негізгі шарттарының бірі. Өйткені Алла Тағаланы мақтау арқылы біз өзіміздің дұғамыздың қабыл болуына себеп боламыз. Алла Тағаланы мақтау, мадақтау оған хамд айту деген сөз Алла Тағаланың жақсы, керемет есімдерін тілімізге аламыз, сол жерде зікір етеміз. Алла Тағаланы ұлықтаймыз, оған шүкір етеміз. Сөйтіп барып дұға басталады. Екіншісі пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламға салауат айтумен. Бұның да бір дәлелі бар өзіндік. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам бір күні мешітте отырған уақытта бір кісі кіріп келіп намаз оқыды дейді. Намаз оқып болғаннан кейін Алладан дұға сұрай бастады дейді. Сонда дұғасында Алла Тағала мен намазымды қабыл ете көр, маған жақсылық бере көр деп дұға жасады дейді. Сосын пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам ол кісіні шақырып алды. Кел деді. Жанына отырғызып, сен дұға жасаған уақытта олай жасама. Бірінші Алла Тағаланы мадақта, Аллаға хамд, шүкір айт. Мақтау айт. Аллаға белгілі түрде, лайықты түрде оның мақтауын айт. Одан кейін барып маған салауат айт. Содан кейін барып дұғаңды жаса деп айтқан екен. Сәл уақыт, көп уақыт өткен жоқ, арада тағы бір кісі келді дейді мешітке. Бұл кісі келді де намаз оқыды дейді. Намаз оқып болғаннан кейін
Бул да дуга жасат деп. Бирок дугасында бул Алла Тагалага хамд мактауын айтты да, пайгамбарыбыз алейхиссалату вассаламга салауатын айт, салаватын айтып, дугасын ошол жерден токтотуп койду дейт. Энди пайгамбарыбыз бул дүйнөгө үйрөтүү үчүн, дүйнө жеткизүү үчүн келген бир тулга ретинде ол кисинди чакырып алып, дуга жасаган убакта Аллага хамд айт, пайгамбарга маган салават айт. Жана өзүңө керектүү нерсени сура деп айткан экен. Караңыз. Алла Тагала айтат, эгер сендердин дугаларың болмаса, биз сендерге не деп бир маңыз берейик дейт, караңыз. Негизги адамдын дүйнөдөгү маңызды бир орунга ээ болуу онун дугасы экен ал. Аллага деген жалбарынуу экен. Алла Тагала өз аятта айтып атат. Сендердин дугаларың болмаса, Алла Тагала сендерге не деп маңыз берсин дейт. Мени пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам да сол Куранды бир түшүндүрүүчү бир адам ретинде жаңагы кишилерге дуганын калай жасалуу керектигин үйрөтүп жатыр. Жана ар бир нерсени Алладан сурауды да үйрөнүү керек. Милс жок мен, мен баарын өзүм истейм. Маган сураудун кереги жок, мен баардык нерсеге күчүм жетет деген бир менмендик болмоо керек. Кичкентай нерсе болсо да, керек десеңиз сахабалар аяк кийимдин бауына дейин сурайтын эп дейди го. Кайта сиз сураган сайын сиздин дареже деңгээлиңиз арта берет негизинде. Казакта айтат го, адамдан сурагандын эки көзү чыгат, Алладан сурагандын эки бүйрү чыгат деп. Алладан сураудун өзүндүк бир үлкен жакшылыктары бар. Энди пендеден сураган кезде шынында адамдан сураган кезде ол пенделик араласат ол жерге. Бир эки сурагандан кийин кайта-кайта неге сурай бересиң деп ренжүү мүмкүн, башка жагдайлар болуу мүмкүн. Бирок Алла Тагала үчүн ондой нерсе болмойт. Алладан биз качан жалбарынып сурап жатсак, биздин кайта деңгээбиз, дарежебиз көтөрүлө берет экен. Баракелде, тамаша. Алги Абузар деген сахаба да айтыпты го, мен акемдин Алладан туз сурап атканын көрбөй, баласы айтат, Абузардын баласы айтат, акемдин Алладан туз сурап атканын. Сонда ул кандай эмне болсо да сурай берүү керек экен го. Даже сахабалар ана не кылат го, алги эртең жаңбыр сурайт деп келген кезде шатырын жөндөй берет экен. Ул 100% берилет болду. Накты ул белгили. Алла Тагала сураган нерсени берет. Сонун кийин жаңагы типти бир сондой бир адамдар каум далага чыгып, баары дуга кылыпты. Сүйтүп дуга кылып жаңбыр сураган экен. Жаңбыр элдер дуга кылып болмой жатып, жана истискадан жаңбыр суроо намазынан кийин жаңбыр төгүлүп жаап кетип, журттун баары суу болуп да, бир кичинекей кыз гана суу болмой калыпты. Сүйтсө ул үйүнүн кол чадырын алып келген экен. Ул нак сеним менен чыккан да, сондо дуганын кабыл болуунун тагы бир нерси жаңагы Алладан кайтарылбайт деп сенип чыгуу го. Шарттарын айтып отурмуз го. Энди биринчиси энди хамд дедик, сосын салават дедик энди. Энди экинчи бир шарты тәубе этүү жана күнөөлөрдөн кеширим сурау. Бул да негизи дуганын кабыл болуунун шарттарынан, өйткени күнөөкөр болгон адамдан тәубеси болмаган адамдын дугасы кабыл болмайт. Күнө кедерги болот сого. Бир күнү пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам бир кисини көрдү. Ана киси өзү Алла жолунда көптөгөн эңбектер жасаган адам дейт энди. Сүйтүп эки колун жайып Алладан дуга сурап жатыр дейт да. Анда пайгамбарыбыз айтты. Бул адам кайдан дугасы кабыл болсун бунун? Бунун ичкени харам, жегени харам, кийгени харам деп эскерткен экен. Мынакей сондуктан тагы бир шарты көп дуганын ичинде тәубе этүү керек, аны Алладан кеширим сурау керек. Кеширим сурау аркылуу дуга жасоо керек. Жеген асыңыз халал болду. Жеген асыңыз халал болду. Күнөөлүү иш дуганын көтөрүлүүнө кедерги болатын нерсе. Сосун тагы бир шарты белгилүү бир убакыттар. Касиеттүү убакыттар бар. Касиеттүү күндөр бар. Касиеттүү түндөр, касиеттүү мекендер бар. Мен сол нерселерди де пайдалана отурып дуга жасау. Одан кийин барып дуга жасаган убакта карапайымдылыкты устануу дейт. Яны жалынып жалбарынуу. Дуга жасаганда менмендик болуп көкүрөктү керип эмес, керисинче ийилип сондой бир карапайым болуп Алладан сурауда дуганын кабыл болуунун шарттарынан болуп эсептелет. Сондуктан мен негизги ошол шарттарды орундап иншалла Алла Тагаладан сурасак Алла дугамызды кабыл этет. Сосын сеним болуу керек. Эң маңыздысы да бул. Менин дугам кабыл болот деген үмүт болуу керек адамда. Баракелде. Мен дуга сурап жүрүм, бирок кабыл бола ма, болмой ма деген эки ой келди ма? Ол дуга кабыл болмок. Кабыл болот деп жана өзүңүз айтып отурсуз, кол чатырын алып чыкты. Ол 100%. Ол дуганын кабыл болотундугуна бир сеним, көрдүңүз ба? Сондай сеним ол дуганын иншалла кабыл болууна бир себеп болот. Ягъни түгөлдөй өзүн Аллага жаңагы Аллага үмүт артып, Аллага жана тәуекел этип сенип тапшыруу тагдыр деген. Айтып атабыз, арман тилектер орундалуу үчүн жаңагы адептерин айтып атабыз, садыгасы бағдарлама барысында айта жатарбыз. Энди
tuğra sol arman tilegimiz orındalatın. Kadim hiç kayda sandalmayak, bir keremet bir artık küşümsamayak. Künde sol arman tileklerimiz orındalatın bir vaxtlar var eken. Ol jağağı tünnün üçüncü bölüge deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde kelgende jağağı. Osu tünnün üçüncü bölüge degenimiz kay vaxt her künü kadimge Allah Tağala hiç kanday tilekterdi kaytarmaytın. Barlıq arman tilekter orındalatın kim sorasa barlığın Allah Tağala beretin sonday bir vaqt ol tünnün üçüncü bölüge. Üçüncü bölüge degenimiz kay vaxt onu kalay tüsünemiz. Jäne ol kezde de kalay duğa jasawımız kerek biz. Ni kanday bir şaralar namaz oku kerek ba, ni isteu kerek degendey. Sonun kün jañağı misal tahajjud dep jatat, misal tahajjud degenimiz ne? Osıgan toxtalış. Endi dırs aytasız, tünnün üçten bir bölüge öte berekeli vaqt. Birinciden onu kalay esepteyt. Son narsege bir toxtalıp öteyik. Tünün üçten birgü kay vaqt. Bunu esepteudin en oñay jolu. Jalpı şariatta şariği tün degen bar. Şariği tün bizde akşam namazdan bastalat. Akşam namazdan taŋ namazının kiretin vaqtına deyinki aralık şariği tün bolup esepteledi negizinde. Endi tünün üçten soñğı üçten bir bölügü bul taŋ namazının vaqtı kirmestin burunğı 2-3 saatlik vaqt. Vaqt berekeldi. Solay эсептесеңиз, қателеспейсіз, яғни таң намазын мысалға сағат 7-де таң намазы кірсе, 6, 5, 4 міне сол уақыттар нағыз түннің соңғы 3-тен 1 бөлігі. Бұл уақыттар өте берекелі уақыттар. Енді берекелігі бұның қай жерде? Бұның берекелігі бұның ең жаңағы нәзік нүктесі дейміз ғой. Бұның берекелігі сол уақытта ұйқының ең былайша айтқан кезде жоғары шыңға шыққан уақыты. Адам оянуы мүмкін емес уақыт. Енді ұйқының әптен пісіп сол бір керемет уақыт сол уақыт. Міне сол уақытта адам баласы сол жылы төсегінен шығып ұйқысын дәрет алып Алла Тағалаға құлшылық жасап сол уақытта Алладан тілек тілеуі міне бұл негізгі береке осы жерде жатыр. Бәрекелді. Енді қанша дегенмен қыстың күні болсын, мейлі жаздың күні болсын, таңғы уақыт ол салқын болады бәрібір. Және ол жылы көрпеден шығу ол екінің бірінің қолынан келмейтін уақыт. Сондықтан міне сол ең ләззатты нәрсесін тәрк етіп Алла үшін ұйқыдан тұрып сол уақытта құлшылық жасаса, сол уақытта тілек тілесе Алла Тағала оның тілегін қабыл етеді. Әрекет қазір осын жалғастырамыз. Мәке, біз жалғастырамыз. Бізге хабарласқан телекөрермендерді қабылдап жерейік. Ассалаумағалейкум. Кеш жарық, қайдан хабарласып тұрсыз? Қоя беріңіз сауалыңызды. Саламатсыздар ма? Мен Қызылорда қаласы Шүркелі ауылынан хабарласып отырмын. Есімім Назерке болады. Алла Тағаладан көмек сұрау истихара намазы жайлы білгім келіп еді. Истихара намаз. Көп адамдар осы истихара намазын негізі бір тахаджуд намаз немесе бір жәрдем сұрау намаз деп түсінеді екен. Осын бір ақ қарасын ажыратып беріңіз. Енді истихара дегеніміз атының өзі айтып отыр, қайырлы бір нәрсені талап ету деген сөз. Истихараның негізгі тікелей мағынасы, яғни сіз бір істі бастағыңыз келді, бір жұмыс бастағыңыз келді, бірақ білмей тұрсыз, бастайын ба, бірақ ол бастаған уақытта енді күмән болады ғой, кезігіп бұл қалай болады екен, енді бола ма болмай ма деген сияқты бір осындай ойлар келеді. Міне сол екі ұшты мәселеде бұл оқылатын екі рәкағаттық намаз. Истихара дегеніміз осы. Яғни бұның өзінің белгілі шарттары бар. Түнде құптан намазын оқып болғаннан кейін дәрет алып, ешкіммен сөйлеспей деп айтады әдептерінен бұл. Ешкіммен сөйлеспей дәретін алып болып, екі рәкағат истихара намазын оқып, истихараның өзінің арнайы дұғасы бар. Оны жаңағы ғылым хал кітаптарынан көруге болады. Сол жерде сол дұғасын оқып, одан кейін бір оң жағына қарап жатады дейді. Бұл бір апта оқылады. Алла Тағала сол бір аптаның ішінде. Ұзақ оқи берсе де бола береді ғой. Болады әрине, бірақ негізінде ғұламалар айтқан бір күн мен бір аптаның арасында ол нақты белгілі болады деп айтқан. Енді біреулер оны түсіне кіреді деп айтады. Ол енді түсіне кіреді деген тек қана сол шарт емес. Алла Тағала адамның өзінің жүрегіне салады. Өзі сол нәрсені сезе бастайды. Сөйтіп сол арқылы қайсының қайырлы, қайсының оның қайырсыз болатындығын Алла Тағала адам баласына білдіреді дейді. Сол үшін сол екі нәрсені ажыратып алу үшін жасалатын бір құлшылықтың түрі бұл истихара дегеніміз. Жаңа тахаджуд мәселесін жалғастырайық ары қарата. Енді жаңа сәресі уақыты ғой енді. Жаңа біздің таң сәресінің уақыты, бұл сәресі уақыты өте берекелі уақыт деп жатырмыз. Пайғамбарымыздың алейхиссалату уассаламның хадисінде қарайтын болсақ, Алла Тағала осы уақытта былай деп айтады екен. Менен сұрайтындар бар ма? Рызық несібе сұрайтындар бар ма? Мен рызық несібе берейін.
Менен шипа сурайтындар бар ма? Мен шипа берейин. Менен күнәсинең кешерлеуын сурайтындар бар ма? Мен олардың күнәсин кешейин деп Алла Тала сол вакытта сондай бер есіктерді ашат дейді. Енді бұл таң вақтының бір берекелілігіне мысал бере кетейік енді. Мынау бір оқиға бар. Бір ұстаз шәкірттен сұраған екен. Таң намазының берекелі жайлы бір хабар берсеңіз деп сонда айтқан екен. Сұрайды былай. Осы таң мен таң қалам дейді. Иттер жылына бір рет күшік дейді енді. Иттер көп күшік дейді, бірақ бір күшік дегенде 5-6 аудан. 10-нан туады біреулер. 10 енді көп. Қойлар жылына бір рет төлдейді. Бірақ біз қарасақ дейді. Қойлардың атар-атар қой. Иә, атар-отар жүрген көреміз. Ал иттердің олай жүрген көрмейміз ғой біз. Неліктен деп сұраған екен да. Сонда ұстаз айтады. Бұның сыры дейді. Иттер түнімен үріп жүреді дейді. Жаңдақты жүгіріп үріп басып, таң намазының Yani serisi vakti kelgen vakti. Berekeli vakti. Berekeli vakti kelgen vakti onlar uyuktaydı deydi. Rızıklar taratılatın vakti. Al koy olsa ol tünümen demalat. Sol serisi vakti kelgen kezde ol uyuksundan turup sol vakti oya ötkizet deydi. Yani sol vakti sonduktan Allah Tağala onlara bereke bergen deydi. Az da bolsa ol berekeli. Al anau köp de bolsa onun berekesi bolmagandıktan onu biz olay top bolup jürgenin köre almaymız degen eken. Sonduktan mene bereke degen os. Таң намазын немесе таң намазын алдыңғы сәресі уақытының берекеті өте үлкен. Бұл уақыттағы Алла Тағаладан сұралған кешірімдер де қабыл болады. Нағыз байлық сұраса байлық беремін деп тұр ғой. Кешірім сұрады. Аллада керек нәрселерді сұрайтын. Қараңызшы, мысалы біз көп нәрседе жоқ болмай жатыр деп айтып жүрміз ғой. Неге сол уақыттарды пайдаланбасқа? Неге сол уақыттардан Алладан сұрамасқа? Ол әр түні болады ғой. Ол әр түні күнде қайталана береді. Сосын біз ол уақыттарды өткізгеннен кейін сенімде болу керек та, менің иншалла дұғам қабыл болды деген сенімде болу керек. Сосын сол уақытта жаңада айтып отырмыз, тахаджуд намазы, түнгі намаз бар. Енді кез келген дұғаның алдында біз байқасақ, белгілі бір құлшылықтың түрі бар. Құлшылық, құлшылықтан кейін Алла Тағаладан сұрау. Неге? Өйткені құлшылық сізге бірінші есіктерді ашып береді. Алланың мейірімін оятады. Бәрекелді, бәрекелді. Алланың мейірімі оянғаннан кейін сосын сіз Алладан сұрайсыз. Енді тахаджуд деген намаз бұл парыз намаздардан кейінгі пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламның үзбей оқыған намаздарының бірі. Пайғамбарымызға бұл негізі міндет болды деп айтылады. Бірақ кейінгі үмметіне міндет емес. Қиын болған үшін ол мойнынан түсірілді дейді. Енді бізге нәпіл болса да бірақ деңгейі өте жоғары болған намаз бұл. Парыздан кейінгі ең. Парыздан кейінгі негізгі көңіл бөліп істелетін намаздардың бірі. Бұл оқылған уақытта 2 рәкағат пен 8 рәкағаттың арасында оқылады дейді. Одан көп оқса да болады әрине. Бірақ сол 2 мен 8-дің арасында 2-2 рәкағаттан бөлініп оқылатын намаз. Міне түнде осы тахаджуд намазы тұрып сәресі уақытында. Содан кейін барып иншалла дұғалар жасалатын болса, бұл керемет уақытты солай пайдаланып дұғаларымыздың қабыл болуына себеп болатын уақыттардың бірі осы сәресі уақыт екен. Бәрекелді, тамаша. Әлгі Тирмизиде келген хадисте айтты Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Қай дұға, ең дұға қабыл болатын кез, қай уақыт деген кезде түннің үшінші бөлігі және парыз намаздарынан кейінгі уақыттар деп айтқан екен. Енді, Маке, жаңа айтып отырмыз, сіз айтып кеттіңіз ғой, уақыттар бар, белгілі бір сол уақыттарда сұрасақ, дұға тілегіміздің қабыл болу мүмкіндігі жоғары. Былайша айтқанда енді ол 100% қабыл болуына кәдімгі ең жақын уақыттар болады әрдайым екен. Соның біреуі жаңағы түннің үшінші бөлігі тахаджуд уақыты болса, енді тағы бір сондай бір уақыт бар екен, ол жаңағы адамның намаздың ішінде сәждеде маңдай жатқандағы жаңағы. Осыны бір талқылап айтып беріңізші, намаздың ішінде сәждеде жатып тілек тілеу деген не? Және қандай намаздарда өйтіп сұрасақ болады? Аллаға ең жақын уақыт деген рас па ол біз деген сияқты мәселе ғой. Ең Аллаға енді ең жақындап тұрған кезде тілегімізді айтып қалу сол сәждеде болып тұр ғой енді. Кімде болса да армандайды оны. Енді жалпы сәждеде пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам хадисінде айтады, адамның Алла Тағалаға ең жақын болатын, яғни рухани жақындайтын уақыты оның сәждеде жатқан уақыты дейді. Неге сәжде? Өйткені Алла Тағала біздің мына басымызды ең қасиетті қылып жоғары жаққа қойды да. Барлығынан жоғары тұр басымыз. Біздің басымыз қасиетті өте. Жоғарыда тұрған нәрсемізді, ең қасиетті болған нәрсемізді жоғары қойды.
жоғары қойған нәрсемізді біз сәждеде төменге түсіреміз деп қараңыз. Ең төмен тұратын Алланың алдында сол басымызды қоямыз. Міне сол тағзым, сол тағзым, сол иілу, сол сәжде жасау Алла Тағаланың бізге деген бір сүйіспеншілігін оятатын нәрсе. Оның бізге деген махаббатын арттыратын нәрсе. Міне сол уақытта біз сәждеде жатып дұға жасайтын болсақ, иншалла ол қабыл болады. Бірақ фиқта енді шариғатта бұның жаңағы бөлікте бізге түсіндіреді енді. Қай уақыттарда жасауға болатынын, қай уақыттарда жасауға болмайтындығын. Негізінде парыз намаздарда сәждеде жатқан уақытта белгілі дұғалар бар. Яғни пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның үйретуі бойынша айтылатын дұға. Субхана раббиял аала деп айтатын белгілі дұғалар бар. Ол дұғадан аспауымыз керек. Егер біз ол дұғаларға қосымша басқа да дұғаларды оқитын болсақ, тілектерді айтатын болсақ ол жерде, намаздың келесі бір рукуының кешігуі бар. Сондықтан рукуының кешігуі деген сөз ол намазда белгілі бір деңгейде кемшілік алып келеді. Соңында жаңылысу сәждесін жасауға итермелейтін бір амал да бұл. Сондықтан парыз намаздарда тек белгілі арабша айтатын өзіміздің дұғамыз бар. Соны ғана айтамыз да шектелеміз. Ал одан бөлек сүннет және нәпіл намаздарда сәждеде жатқан уақытта арабшасымен бірге қазақша дұға жасай беруге де болады деп айтылған рұқсат берілген екен. Сол үшін жаңа айтып отырмыз, тахаджуд намазы деп жатырмыз. Нәпіл намаздар мысалы мешітке кірген кезде сәлем намаздарын оқимыз. Сол уақытта сәждеде жатып адам өзінің ішіндегі Алладан қажет етіп сұраған нәрселерін тіліне тиек етіп айтса болады. Бірақ енді ол жерде де қатты бір дүниелік нәрселерге беріліп кетуге де болмайды. Әрине, өзінің бір шектеуімен. Ең бірінші ақыретіміздің жақсылығы, одан кейін мына дүниедегі дүниеміздің жақсылығын сұрауға болады иншалла. Бәрекелді, тамаша. Енді жаңа бір ғалымдар айтқан екен ғой, адам намаздың ішінде жасалған тілек дейді. Бұл бір патшамен тікелей сөйлескен адам сияқты дейді, Аллаға жақын болған соншалықты адамның. Ал енді жаңағы намаз оқымай сұрап жатқан адам бұл ғимараттың сыртынан айқайлап тұрған адам сияқты дейді жаңа жақындап. Сондықтан да жаңағы сіз айтқандай нәпіл намаздарда адам қалаған тілектерін сұраса, ол да бір ең тілектер қабыл болатын сәттер екен. Енді мынандай нәрсе ғой. Маке, бізде көп жағдайдан бұрын бала кезімізде естейтінбіз мына жаңбыр жауып жатқан кезде тілек тілеңдер, тілек тілеңдер деп жататын жаңағы бала кезімізде. Сол атеш шақырған кезде, жаңбыр жауған кезде тілектер қабыл болады деген мәселені естіп жатамыз. Осы қаншалықты рас және оның сыры неде, не үшін ол кезде тілек қабыл болады деген сияқты. Алла Тағала жан жануарларға белгілі бір деңгейде біз көрмейтін, бір сезбейтін нәрселерді сездірген. Жағдайларда естіп жатамыз ғой, бір жерде жер сілкінісі болардан алдын. Мысалы жануарлардың жаңағы қатты жаңа дауыс беріп, барлығының жаңағы өзінің қалыпты жағдайдан бөлек бір күй кешкендігін көреміз да жаңағы. Азапты сезеді дейді ғой. Құстардың басқаша бір дауыс шығарып, немесе жаңа бүкіл жан жануардың басқаша жаңағы бір қылық көрсетіп жүргендерін, содан кейін барып жаңағы бір зілзаланың келгендігін, немесе бір апаттың келгендігін көреміз. Демек бұл жан жануарлар Алла Тағала біздің сезбейтін, біздің білмейтін нәрселерімізді оларға сездіріп қойған. Солардың бір мысалы ретінде мысалға атештің шақыруы. Атеш байқасаңыз, тек белгілі бір уақыттарда барлығы жаппай шақырады. Енді ауылда өстік қой барлығымыз. Сонда жаңағы кейде мысалы жаздың күндері далада ұйықтаймыз жаңағы. Сол уақытта бір таң қылаң беріп келе жатқан уақытта барлық атештер бірден жаңағыдай шақыра бастайды. Сосын таң намазын сол кіретін уақыты, сосын шығатын бір уақытында сондай бір әдеттері бар да, ол атештер солай шақырып жатады. Бұл мейлі қыстың күні болсын, ол түннің ұзарып қысқаруы ол рөл ойнамайды. Қараңыз, таң намазының кіруі мен шығу уақыты ол ешқашан оның сағаты жаңылмайды. Және дәл ғой, мен байқап қалдым соны. Дәл шақырады тура. Дәл уақыт. Керек десеңіз Шафии мазхабында мысалға бұны кәдімгі фиқтың үкіміне де кіргізгендер бар екен, атештің шақыруын. Сондықтан яғни таң намазының кіруін атештің шақыруымен анықтайды. Иә, сонымен анықтайтын, соны дәлел ретінде пайдаланған жағдайлар да болған екен. Бәрекелді, тамаша. Сондықтан атештің шақыруы, енді ғұламаларымыз айтады, неге олай дейді? Бұл жаңағы нәрсеге келіп тіреледі да. Сол уақытта Алла Тағала жер бетіне бір періште жібереді дейді. Сол періште таң намазын кіргендігін хабарлайды дейді. Атештер соны көріп, сол уақытта
жаңағы айқайлай бастайды. Яғни атештің айқайлауы періштені көруінен болады. Періштені көруінен. Өйткені пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам айтады ғой, атештің айқайлағаны ол періштенің көргенінен. Есектің жаңағы айқайлағаны ол шайтанды көргенінен. Сондықтан атештің шақыруы бұл бір жақсылық, бір періштені көрумен. Енді періштенің түсуі деген сөз бұл бізде берекет болып саналады. Сол Қадыр түнінің өзінде жер бетіне періштелер түсіріледі дейді. Періштені жерге түсуі деген сөз ол береке деген сөз. Дұға тілектер. Бізде дұға жасап жатқан кезде періштенің әмин дегеніне тура келтір деп жатамыз мысалы. Фатихадан кейін әминді айтамыз. Әмин мен періштенің әмин сәйкес келсе қабыл болады дұғалар деп жатамыз ғой мысалы. Тілектер қабыл болады. Сол үшін періштенің жер бетіне түсуі бұл бір береке екен. Сондықтан атештің шақырған уақытында періштенің түскенін біл дейді. Сол періштенің түскенін біліп, сен сол уақытта дұға жаса, дұғаң қабыл болады. Періште де әмин деп айтсын, сол уақытта дұға қабыл болады деп осылай бір осы хадиске түсіндірме берген екен. Ал енді есектің ақыруы шайтанды көру деп жатамыз ғой енді. Бұл да шайтанды көрген кезде ақырат дейді. Бірақ енді біз ауылда өскеннен кейін білеміз, есек оларда бір уақыттары бар, барлығы бірден. Ауыл жаңағыда есектің даусын азан-қазан болып кететін кездері болады. Немесе оған бір жем суын апарып берсеңіз, сол уақытта да сізді көргеннен енді мүмкін қуанғаннан шығар, сол кезде де бір сондай айқайлайтыны бар да. Енді оның барлығын шайтанды көріп жатыр деп айта алмаймыз, бірақ жаңа белгілі бір уақытта барлығының сондай бір ақырып кететін уақыты ол шынында сол жаңағы шайтанды көріп жатыр деген сөз. Сол сияқты енді жұма күнде жаңа сұрақтардың ішінде өтті. Жұма күн бұл қасиетті күн. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам хадисінде жұма күн бұл қасиетті күн дейді. Бұл күні Адам алейхиссалам жаратылды. Адам алейхиссалам осы күні жұмақтан шығарылды. Қиямет те осы жұма күнде болады деген. Сосын жұма күні белгілі бір сағат бар. Кімде кімнің құлшылығы осы, дұғасы, тілегі осы сағатқа сәйкес келсе, Алла тағала оның дұғасын қабыл етеді деп қолымен көрсеткен екен. Қолымен көрсеткенде бұның бір азғантай уақыт екендігін білдіріп кетті дейді пайғамбарымыз. Аз уақыт дейді, өте аз уақыт екен. Ғұламаларымыз енді осыдан, осы хадиске негіздей отырып, бұл уақыт кейбір риуаяттарды қарай отырып, бұл уақыт имамның мінберге шыққан уақыты мен намазды бітіргенге дейінгі аралығы деп айтқандар бар екен. Екінші бір топ айтқан екен, бұл асыр намазы мен ақшам намазының уақыты деп айтқандар да бар екен. Десек те бұл енді нақты жүзде жүз мәлімет болмағандықтан біз не істейміз? Оның хикмет сыры, оның бір сол уақытқа жасыруының сыры, мұсылман адам уақытын босқа өткізбесін деген. Яғни әрбір сәтті сол уақыт деп біл. Бәлки ол уақыт мүмкін әркім үшін әртүрлі шығар, біз білмейміз оны. Немесе ол белгілі бір уақыт шығар. Яғни сол уақытқа сәйкес келіп қалады ау деген ниетпен біз уақыттарымызды үнемі жаңағы сол дұғамен, Аллаға сұраумен, тілегімізді, арманымызды сол уақытта сұраумен сөйтіп өткіземіз. Сол кезде жұма күні сол уақытқа сәйкес келіп қалса тілегіміз, ол қабыл болады. Иншалла қабыл болады. Сол үшін біз сол уақытқа сәйкес келіп қалады ау деп бір уақыт жасаймыз, мүмкін бұл уақыт емес шығар, мына кейінгі уақыт шығар, тағы да ынталанып жасай түсеміз. Яғни екі дүниенің жақсылығын үміт еткен мұсылман адам бұндай мүмкіндіктерді әрине жібермейді ғой енді, барлығынша қолынан келеді. Тамаша. Әлгі жер бетіне жаңбыр жауған кезде әр пайғамбар соны хадисте айтады дегенде, жаңбырдың әр талшығын, әр жаңағы түйіршігін бір періште алып түсіп, Алла бұйырған жерге қойып кетеді. Жердің бетіне енді қанша жаңбыр жауса, сонша періште жауып жатқан кезде де тілектер қайтарылмайды екен. Бізге хабарласқан екі бірдей тілек көрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз, сау болыңыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, қалайсыз, аман есен? Иә, айта беріңіз. Менің сұрағым, намаз оқимыз ғой жаңағы, сол кезде Зән сүресін оқимыз ғой. Екі сүрені қосып оқуға бола ма Зән сүресіне? Мысалы, Құл Хуәл оқу менен жаңағы Кәусар сүресін екеуін қосып. Иә. Түсінікті. Одан кейінгі сұрағым жаңағы, бізде жаңағы имамдар айтады ғой, күн шыға салып күн арқан бойы көтерілгенге дейін намаз оқиды, таң намазын оқиды деген көп болады дейді. Осы сұрағым. Ұйықтап қалса дейді, ұйықтап қалса. Жақсы, түсінікті. Енді бірінші сұрақ, екі сүрені қатар оқуға бола ма деген мәселе келетін болсақ, намазда Фатиха сүресінен кейін екі сүрені қатар оқуға болады.
Бирок онда белгилүү бир шарттары бар. Мисалга бир сүрө окулгандан кийин келеси сүрөдө бисмилла айтылмайт бирок. Бирден экинчи сүрө жалгасып кетет. Биздин Ханафи мазхабыбыз боюнча биздин фикх китептерimizde солай айткан. Энди тагы бир шарты bir süre okulgandan kiyin, odan kiyin tömende turgan süre okulat. Odan jogar turgan süre okulmayt. Kur'an'da özünün retleri var. 114 süre retimen gelgen. Misalga siz birinci rekatta Fil süresini okusanız, Fil süresine kiyin Kurayş süresi var. Birden Kurayş süresini okumuz gerek. Eğer üçüncüsünü kosamız deseniz, Maun süresi, Kavsar süresi olay. Ret retimen okuyup öbürge bulat. Aralarında can bismillah aytılmay, retimen kete beret. Ал егер ондай ретретмен кетпейтін болса, бір сүре оқылғаннан кейін арада міндетті түрде екі сүре тастап кетіп, одан кейін барып оқыса болады. Демек, сүрелерді оқыған кезде жоғарыдан төмен қарай түсіп отыру керек та. Яғни сіз мысалға біріншіде Ихлас сүресін оқып, одан кейін жаңағы Ихлас сүресінен кейін бірден Каусар сүресін оқи алмайсыз, өйткені Каусар сүресі Ихластан жоғары тұр. Бәрекелді. Сондықтан осындай бір ретті сақтап оқиымыз жалпы. Екінші сұрақ қаза, ұйықтап қалу мәселесі. Көп адам былай түсінеді. Ұйықтап қалсақ күн шыққаннан кейін де қазада таң намазын қаза емес бір уақытылы оқыған намаз сияқты қабылдайды. Бұл дұрыс емес негізінде. Күннің шығуымен таң намазының уақыты бітеді болды. Күн шыққаннан кейін ол сіз қалай оқысаңыз да ол қаза болып есептеледі. Бірақ енді таң намазының бір ерекшелігі, бұл да пайғамбарымыз алейхиссаламның осылай жасағандығы риуаят етіледі. Бір ерекшелігі таң намазының парызын оқыған кезде сүннетімен бірге оқуға мүмкіндік бар бұл жерде. Бір ерекшелігі осы таң намазының. Күн арқан бойы көтерілгеннен кейін, макрух уақыты, яғни күн шыққаннан кейінгі уақыт макрух уақыты ғой. Сол бір жарты сағаттық бір уақытты өткізіп болғаннан кейін, дәрет алып, жаңағы таң намазының бірінші сүннетін, одан кейін барып парызын оқып алуға мүмкіндік бар. Басқа намаздарда ондай жоқ. Басқа намаздардың уақытының шығуымен сүннет намаздар қалып қояды, тек парыз намаздарын оқимыз. Бірақ таң намазының бір ерекшелігі бұны сүннетімен бірге қосып оқуға болады. Сүннетін қашанға дейін оқимыз енді? Сүннетін күннің дәл төбеге зәуәл уақыты дейді, яғни күннің дәл төбеге келген уақытына дейін таң намазының қазасы өтелсе, сүннетімен бірге өтеледі. Күн түс ауа кетті ма, бесінге қарай, ол кезде тек қана парызы қалады да, сүннеті қалады. Бәрекелді, тамаша. Енді тақырыбымызға ораламыз. Жаңа дұға тілектерді бағана сіз айтып кеттіңіз, басында әдептеріне тағы бір тоқталып өтейік те, сосын бір тағы бір сауалға орын берейік. Дұға тілектердің қабыл болу әдептері, бірінші Аллаға мадақ айтпастау керек деп айттыңыз, яғни пайғамбарға салауат айту керек. Одан кейін басында және аяғында салауатпен аяқтаған жақсы. Салауатпен болған дұғаларды Алла Тағала тіпті салауат айтушы, жиі салауат айтатын адамның Алла Тағала тіпті сұрамаған тілектерін беріп қояды дейді. Дұғаны кеңшілікте де қиындықта да жасау. Көп адамның тек қиыншылық кезде дұғасын жаңағы басымызға бір іс түскен кезде жасаған дұғалар қабыл болмай қалады екен. Не үшін? Өйткені біз бейбіт кезде көп дұға жасамағаннан кейін. Дұға жасағанда дауысты бәсеңдетіп, іштей орташа дауыспен жасаған жақсырақ. Дұғаны қайта-қайта қайталап мүмкін болатын болса, үш ретке дейін қайталап жасау. Дұғаның кезінде Аллахты өзіне берген нығметтерін мойындау, күнәсіне кешірім сұрау бағана айтып кеттіңіз. Дұғаны ұйқастырып, немесе жаңағы арнайы бір нелермен жаттан сөздермен емес, жүректен шығару, қыблаға қарап қолды көтеру, дұғалардан бұрын жаңа дәрет алу, дұға еткенде Алла Тағаладан қорқып, жылау, Алла Тағаладан мұқтаждығын көрсетіп бағана айтып кеттіңіз ғой, басыңызды жаңа сәждеге қой деген сияқты төмендету өзіңді. Дұға жасаған кезде жаңа шектен шықпай, күнәлі немесе біреуді қарғыс айтуы тақты мәселелерден сақ болу, және жаңағы күнәларыңыз болса, үлкен күнәларыңыз болса тәубе ету, және тартып алған заттарыңыз болса есіне қайтару, және өзімен бірге ата-анасына да жақындарыңа дұға қылу, себебі ол жақындарға дұға қылу сізге періштелердің дұға қылуына алып келеді деген бағана ғалымдар сөздер айтқан екен. Енді мынандай мәселе ғой, мәке, Ташкенттен хабарласып тұр екен Нұржан деген бауырымыз. Ағай, мен намаз оқымаймын, бірақ салауат айтамын дейді. Менің тілегім, дұғам қабыл бола ма дейді. Алла Тағаланың міндет еткен, парыз еткен нәрсесін мен орындамай жүр, менің дұғаларым қабыл болмайды деп айту да қате шығар мүмкін. Өйткені Алла біледі кімнің дұғасын қабыл етеді, кімнің дұғасын қабыл етпейді. Бірақ мынандай үмітті үзбеу керек та, мен енді намаз оқымағаннан кейін мен де бәрін қоя салайын, бәрі менің қабыл болмайды деген үмітсіз болмау керек. Көпшілік адам айтып жатады мысалға,
Мен ораза ұстайын десем, мен намаз оқымаймын ғой, мен неғылам ораза ұстап. Ол да шайтаннан. Иә, ол да бір шайтаннан. Ол сіз оразаңыз ұстай беріңіз. Бәлки оразаңыз сізді намазға жетелейтін шығар. Бір-бірін бұлай жетелейтін амалдар ғой, сондықтан. Парыз екенін де ұмытпаңыз. Иә, парыз екенін де ұмытпай, салауатты айтып жүрсеңіз, дұғаңызды да жасай беріңіз. Бірақ дұға жасаған уақытта Алла Тағала мені тура жолға түсіре көр. Осындай бір бес уақыт намаз оқушылардан қыла көр деп, қайтамын. Сол уақытта дұғадан сұрау керек. Алла Тағала Құдай қаласа қабыл етіп, иншалла ондай дұғаларды қабыл етеді ғой, әрине Алланың қалауы да сол. Біздердің сол өзіне құлшылық етуі. Сондықтан бәрекелді, тамаша. Шымкенттен бір кісі хабарласып отыр екен. Әйел адам аяғы ауыр кезде тілектер қабыл болады деп жатады ғой дейді. Осы сөз рас па дейді. Алла Тағала сол аяғы ауыр әйелдерге үлкен сый дайындап қойған рас па деген сияқты сауалдар қойды. Енді дұрыс өте. Енді мынау біз байқасақ, мынау дұға тілектердің қабыл болатын уақыты бұл Алланың мейірім есіктерінің ашылған уақытында екенін байқаймыз да. Жаңбыр мәселесінде де айтып отырмын, жаңбыр бұл Алланың негізі мейірімі. Қараңызшы, жаңбыр жауған кезде біз бір көңіліңіз көтеріліп, жердегі мысалы ұйықтаған нәрселердің барлығы бір оянып, бір әлемге бір басқаша бір көрініс береді. Ауа тазарып жаңағыдай. Өйткені Алла Тағала барлық тіршіліктің көзі ол су деді. Суды беру арқылы сондай бір керемет. Демек Алла Тағала бір жерге жаңбыр жіберді ме, ол жерге оның рахметі, мейірімі төгілді деген сөз. Міне сол уақытта сіз дұға жасасаңыз, дұғаңыздың қабыл болуына бір себеп болатын уақыт. Сол сияқты әйел кісі де жүкті болған уақытында оның бір ерекше бір қиын болатын уақыт. Алла Тағала қолына ешқандай қиындықты қаламайды негізінде. Бірақ егер оған бір қиындық беретін болса, міндетті түрде оның айналасына бір жақсылықтар береді. فَإِنَّمَا عَلَى الْعُسْرِ يُسْرًا دейді. Әр бір қиындықтың артынан бір жақсылық келеді дегені. Демек Алла Тағала бір сынақ беріп, бір қинады ма қолын, оның жанына бір көптеген мүмкіндіктер де береді да. Қараңыз, сол үшін әйел кісінің негізі дұғасының қабыл болатыны да сол уақытта, ол сол мінекей. Оған деген бір қиындығымен бірге берілген бір жақсылық. Оның үстіне әйел кісінің жаңа денесіне бір перзент біткеннен кейін ол ерекше бір халде болады. Мейірімділігі оянады оның. Бәрекелді. Тамаша. Енді мынандай сұрақ мәке. Сапарда жүрген адамның тілегі қайтарылмайды деп атамыз. Енді мүсәпір адамның тілегін ақ қалай қойбай, батап қаңдар дұға қып деп қажатады ғой мысалы, осы мәселені айтсаң. Сосын мына азан мен қаматтың арасында тілектер қайтарылмайды деп жатады. Осыған да тоқтап кетіңізші. Енді пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам айтады, үш адамның дұғасы қабыл болады дейді ғой. Бұның біреуі сапарда жүрген адам дейді. Екіншісі зұлымдыққа ұшыраған адамның дұғасы дейді. Үшіншісі әкенің баласына жасаған дұғасы деп айтқан екен. Бұл үшеуі, қараңыз, дұға бұлар. Тілек мысалға. Осы үшеуінікі қабыл болады. Дәл осы үшеуі керісінше қарғыс айтатын болса, ол да қабыл болады дейді. Бұл нәрсені естен шығармау керек та. Сол үшін ата-ананың қарғысын алма деп жататын сол ғой негізінде. Енді сапарда жүрген адамның дұғасы қабыл болады деуі, өйткені өзінің мемлекетінен, отанынан басқа жаққа кеткен адам, ол бір күйзелісте жүреді өзі. Елін сағынып басқа қалып өз басқа жерде жүргенде бір өзінің отанында өзінің елінде жүре алмай белгілі бір деңгейде бір қиындық туындайды да адам. Сол үшін Алла Тағала оның дұғасын қабыл етеді. Ибраһим алейхиссаламның да өмірін қарасаңыз, Алланың елшісі енді болды. Сонда әрдайым қонақтарды күткен. Көшеден қонақ өтсе, оны міндетті түрде үйіне кіргізіп алып, соны айтып барын беріп, жаңағыдай сіз айтпақшы, соның дұғасын алып қалуға тырысқан да, қараңыз. Бұл да бір пайғамбарлардан қалған бір жақсы жол. Қазақ та бұл нәрсені ұстанып, келген қонағын танымаса да, үйінде барын беріп, ең соңғы жаңағы Құдай қонақ. Иә, Құдай қонақ қып, ең соңғы лағы болсын, қой болсын, сойып, әйтеуір күткен. Қонақ ол келген уақытта 10 берекемен келсе, 9-ын сол үйге тастап кетеді да, біреуін өзімен бірге алып кетеді дейді. Сол үшін мен сол жолды жалғастырған біздің халық, қазақ халқымызда сапарда жүрген жолаушыларды қатты құрметтеген. Солардың дұғасын алып қалуға тырысқан. Бұның негізінде осы жаңағы пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның хадисінде жатыр. Сапарда жүрген адамның дұғасы қабыл болады. Сосын азан мен қаматтың арасындағы азан мен қаматтың арасында дұға қайтарылмайды деген рас па? Бұл да рас. Бұл да пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның хадистерімен бекітілген. Жаңа айтып отырмыз ғой, әрбір құлшылықтың артынан бір дұғаның жасау әдебі бар деп. Бұл да сондай, азан айтылған кезде пайғамбарымыз айтады, аспанның есіктері ашылады дейді. Қараңызшы, Алланы ұлықтап жатсыз, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Алланы ұлықтау болып жатқан кезде Алланың мейірімі оянып, аспанда бір есіктер ашылады дейді. Міне сол уақытта жасалған дұға да қабыл болады, қайтарылмайды дейді иншаллах. Қаматта дәл солай. Қаматта намазға шақыру ғой, былайша айтқан кезде намаз басталып деп бір құлшылыққа шақыру, ол уақытта да бір сондай берекелі уақыт. Міне осы қамат айтып жатқан кезде де екеуінің арасында да
дуа жасау бул башка вакыттарга караганда дуанын тилектин кабыл болууна өтө акпал эткен вакыттардын бири десек болот иншалла. Баракелде тамаша, тамаша. Керемет кандай акпараттар айтылып атыр, курметтүү эле көрүмдөр. Энди караңчы, мына бир дуаны негизи жазып алсаңдар да болот. Эмесе Худай кааласа осуну дал осу багдарламанын кайталабы болот жана YouTube'дан Аслана телеканалынын YouTube'дан да осуну карайсыздар. Мына кимде ким түндө оянып кетип, мисалы уйкудан оянып кеттиңиз, уйкудан тургандан кийин мына дуаны айтса дейли: "Ла илаха илляллах вахдаху ла шарика ла, лахул мулку ва лахул хамду йухйи ва йумит ва хуа хайю ла йамут биадихил хайр ва хуа аля кулли шайин кадир, субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаха илляллах валлаху акбар" деген дуаны айтып, содан кийин кандай тилек турасыз сураса да onun tileği kalıp olat. Ol turup dereyet alıp namaz okumasa da deydi. Yani bol osu duğanı aittı ol adam. Tünde uykudan turdu da. Sütü de osu duğanı aittı ma? Osu duğanı aittıp odan geyin kanda tilek sorasa da Allah Ta'ala onu kabul et. Eğer turup namaz okusa namazın kabul et deydi degen hadiste. Sonuçta da osu duğanı aittıp tün jağa jürüngüzdür. Al endi tahajjud okup жагана түннүн эң кабыл болатын убактына сайкес келип жатса онун баарлыгы Алла Таала байлык сураса, шифа сураса, жаңагы берем деп турган болсо, осунун баарын баганагы сурамай уктап жатсак биз өзүбүздөн башка эч кимге өкпөлөмө керек. Өкмөткө де, немесе дагы башкага да өкпөлөдүн кажети жок, тагдырга да. Энди келеси сурак осы кадыр түнү тилектери кабыл болот деп жатабыз. Жана мынау ораза устаган адамдын тилеги кабыл болот дейди. Осыган да токтолуп кетиңизчи. Энди Kadir tünü de öte kasiyetli tündördün biri. Kadir tünü mıñ aydan da kayırlı deydi bu. Endi mıñ aydan da kayırlı bolgan tün, ol gün periştiler jerge tüsöt deymiz. Sonday bir keremet uakıt. Kadir tünü de Alla Tağala soñgu 10 gündük dep belgili bir kündörge jasırıp koyganda. Sol kündün barlığı biz mümkün Kadir tünü bugün şağır, ertең şağır dep sonu barlığı biz kütemiz da. Sonda Kadir tününde jasalgan dualarda kabul bolat degen Allah Tağalanın meyrimi, rahmı tögülüp turgan wakt boldu. Sonda bir keremet, berekeli wakta duga jasasak inşallah duğamız kabul bolat. Taŋ atkanga deyin jasoo kerek duğanı. Ol jaŋagı sol kuptan namazdan bastap, akşam namazdan bastap, sol taŋ namazdan deyinge aralıktın barlığın Kadir dep bilip, Kadir tün dep bilip sol wakta jasagan dualar ol kezdegi okulgan ar bir kulçuluktuŋ özü eki esi kanşa маңдаган эселенип сабаптанып жазылып жатыр да. Сол үчүн башка убакта караганда кабыл болу өтө жогору бир убакыттар бул мусулман адам бул мүмкүндүктөрдү жиберип алмау керек негизинде. Сол сыяктуу энди ораза адам. Ораза мисалга оразада ораза ачкан адамдын эки кубанычы бар дейт. Биринчиси онун жаңагы ауыз ачкан убакты, экинчиси эртең Алланын анын сыйын берген убакыт дейт. Алла Тагаланын сыйын берген убакыт менен адамдын ауыз ачуу убактын салыстырып отур пайгамбарыбыз. Экинин деңгээли бирдей. Сондуктан ауыз ачкан убакытта эң бир керемет убакыт жана ораза устап жүргөн адамдын убакыты сол жана ауыз ачып аткан убакыты онун эң керемет жаңагы Алланын бир мээриминин төгүлүп турган убакыты бул. Бир жагынан ар бир курчулуктун соңунда негизинде дуга бар да. Биздин шариатты карап отурсаңыз, ар бир курчулуктун соңунда міндетті түрде дұға жасау бар. Өйткені құлшылық жаңа айтып отырық, Алланың мейірімін оятып бізге бір есіктер ашады да. Ораза да сондай белгілі бір дәрежеде құлшылық, оразаңызды ұстап жүріп, Аллаға құлшылық жасап жүріп, сондай Алланың мейірімі төгіліп тұрған уақытта, жаңа ауыз ашқан уақытта Алланың мейірімі бір ерекше төгілетін уақытында біз дұға жасайтын болсақ, және ол уақытта айтылатын белгілі дұғалар да бар. Міне сол дұғаларды айтып аузымызды ашамыз біз мысалы. Сол уақытта дұғалардың қабыл болатын уақытта, иншалла сол уақыттарды да бос жібермей сұрап қалайық. Негізінде біз өзімізден болады да көп нәрсе. Жаңа сіз айтып отырсыз, сұрамаймыз деп. Сұрау керек. Иншалла сұрай берсек Алла Тағала. Тамаша. Сонымен жаңағы нелерге тоқталып өтейік. Тағы да біз енді бағдарламамыз өт мәресіне жақындап жатыр. Дұға қабыл болатын уақыттар. Тағы да көрермендерге қорытындылап еске салу үшін жаңағы парыз намаздан кейін дұға қабыл болатын уақыттар. Азан мен қаматтың арасында жаңбыр жауып жатқан кезде, әтеш шақырып жатқан кезде дұға тілектер қайтарылмайды. Түннің соңғы бөлігі, яғни үшінші бөлігі, жұма күнде бір жасылған уақыттар бар, тілектер қайтарылмайтын. Қадір түні, борасыз ұстаған жан, күндізде, түнде де және ауыз ашар сәтінде ораза жаңағы ұстаған адамдыға тілегі қайтарылмайды. Арафа күні қажылар Арафатта тұрған кезде жаңа тілегі қайтарылмайды. Зүлхиджа айының алғашқы 10 күнінде барлық арман тілектер орындалады. Сәждеде басын қойып сол сәждеде жатып сұраған адам тілегі қайтарылмайды. Басқа пәле, қаза, пәле немесе бір қиындық келген кезде
Және мұсылман бауырдың сыртынан жасаған сәттерінде тілектер қайтарылмайды деп атырмыз. Енді осы жерде Арафа күні жасалған тілектер қайтарылмайды деп атырмыз. Ол осыған тоқталып кеттіңіз. Бізде енді Арафа күні деп тоқаш пісіретін уақыттарда айтамыз ғой, жалпы сол қандай рәсім? Арафа күні біз білеміз ғой, Құрбан айттың Құрбан айтқа дейінгі бірінші күн, алғашқы күн, Құрбан айт болмай, одан бір күн бұрын Арафа күні. Арафа күнінің бір қасиеті бұл күні қажылыққа барған адамдар Арафат тауына жиналады сол күні да. Енді ол жерде барған адамдар біледі, ол жерде көрініс. Миллиондаған адам әлемнің түкпір-түкпірінен барып, сол жаңа Арафат тауының айналасында барлық қол жайып, бірдей киімде, аппақ киім алған бар. Кімнің патша, кімнің құлы, ол жерде белгісіз, барлығы бірдей деңгейде Алладан дұға жасап, сол жерде сұрайды. Міне сол уақыт, бұл мен ойлаймын бір ең керемет уақыт. Алла Тағаланың бір мейірімінің оянатын уақыты, сондай бір Алланың сүйіспеншілігін оятатын уақытта. Міне сол уақытта миллиондаған адамның Алла Тағаладан сұрап тұруы Алла бүкіл есіктерін барлығын ашады деп ойлаймын сол уақытта. Міне сол уақытта бізде мейлі қажылыққа бармасақ та егер сол Арафа күнін өз елімізде болсақ та сол бәлки сол қажылардың құрметіне иншалла солардың сол жақтағы жасап жатқан дұғаларының әсеріне мүмкін біздің де дұғамыз қабыл болатын уақыт. Бәрекелді, тамаша. Мәселе осы жерден бағдарламаны үземіз, өйткені өз мәресіне жетті. Егер сіздің басыңызға бір қиыншылық келсе, сіз ешқандай да қам жеп уайымдамаңыз. Себебі сіздің басыңыздағы жағдай қиындық келген сәт, бұл адамның тілегі қайтарылмайтын сәт. Себебі Пайғамбар сосырам, басына қиындық келген адамның тілегі мен Алланың арасында перде болмайды деген. Сондықтан да қапы қалмай дұға жасап Алладан тілек сұрап жүрейік. Алла Тағала баршаңыздың тілектеріңізді қабыл етсін. Келесі кездескенше Алланың амандығында болайық. Ассалаумағалейкум.